Армағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат, Суырда аударма Шырын Жаңғабыл. Өткен тәулікте елімізде коронавирус инфекциясын 363 адам жұқтырған. Індет әсіресе Қарағанды облысында күрт өршіді. Өңірде бір тәулікте 130 адам қауіпті вирус жұқтырып, оның таралуы 43.3%-ке бірақ шықты. Басым дені Қазақмыс корпорациясына қарасты Нұрқазған кенішінен. Бүгінде кеніштің 133 жұмысшысы вирус жұқтырғаны белгілі болып отыр. Қазір өндірісі тоқтаған, мұнда барлығы 1100 шахтер еңбек етеді. Ал 1-ші маусымнан бастап кеніш вақталық ауысымға көшеді. Қазір бір тәулікте анықталған 130 науқас түгел оқшауланды. Дерт ошақтарында дезинфекциялық шаралар жүргізілуде. Өңірде індет жұқтыру көрсеткіші осы аптада тиісті проценттік шамадан жоғарылап тұр. Соған байланысты карантин режиміне кезекті жеңілдіктер енгізілмейді. Ал жағдай ушықса, керісінше карантин тәртібі күшейтіледі. Бүгінгі күнге дейін облыста 430 індет жұқтырған науқас анықталып, соның 170-і жазылып шықты. 3 өлім жағдайы тіркелді. Теңіз кен орнында өндіріс тоқтамайды. Қазір зауыттағы жұмыс үзіліссіз жалғасып жатыр. Қара алтын қорын игеруге қатысты жобалардың жүзеге асуы 77%-ті құрап отыр. 1-90-ның қорытындысы бойынша 7.680.000 тонна мұнай өндірілді. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 80.000 тоннаға артық. Бүгінде кеніштің 700-ден астам жұмысшысы індетке шалдықты. Өндіріс аумағынан 18.000-нан астам жұмысшы шығарылды. 24 індет ошағы анықталған. Атырауда із-түссіз жоғалып кеткен бала өлі күйінде табылды. Сәбидің денесі өз үйінің ауласындағы ескі кәріз құдығынан шықты. Үш күн бұрын із-түссіз кеткен баланы кинолог мамандармен қатар әскерилер, полиция, сондай-ақ мыңға жуық тұрғын іздестірген болатын. Қазір оқиғаның анық-қанығы тексеріліп жатыр, қылмыстық іс қозғалды. Өкінішке орай, бүгін денесі табылып отыр, ауласындағы септиктен. Енді қазіргі уақытта оқиға орнында жел тергеу жұмысы жүргізіліп жатыр. Медициналық сараптамалар өткізіледі. Тиісінше. Алматыда санитарлық талаптарды сақтамаған кәсіпкерлік нысандарға 4 миллион теңгеге дейін айыппұл салынады. Жұмысын қайта бастаған мекемелерді аралаған қаланың мемлекеттік бас санитары осылай деді. Рейд барысында бекітілген талаптарды орындамағандар көптеп кездесті. Мәселен, орталық әмбебап дүкенінде сатушылар қолғапсыз жұмыс деп, кіреберіске санитайзер мен тепловизор орнатылмаған. Ал сөрелерде тұрған нандар қапталмаған. Арнайы құрылған мобильдік топ бір күнде сұлулық салондары, ірі азық-түлік сататын базарлар, супермаркеттер мен техника дүкендерін тексеріп шықты. Жандарбек Бекшиннің сөзінше, анықталған кемшіліктер бойынша хаттамалар толтырылады. Медеу ауданының санитарлық дәрігерге тапсырма берілді. Базардың әкімшілігіне айыппұл салу үшін. Бұл ірі бизнес, сондықтан бұл нысанға ірі осындай айыппұл салынады. Ірі бизнес болып шықса, 4 миллион теңге дейін жетеді. Төтенше жағдай кезінде саунада сауық құрған Түркістан облысы Шардара ауданының әкіміне сөгіс жарияланды. Шенеуніктің тәртібін қараған облыстық әдеп кеңесі осындай шешім шығарды. Айта кетейік, бұған дейін әлеуметтік желіде әкімнің бірнеше лауазымды тұлғалармен бірге моншаға түскен видеосы тараған еді. Ең қызығы, олар саунаға қызметтік көлікпен барыпты. Өзі төтенше жағдай тәртібін қамтамасыз ететін жергілікті комиссияның төрағасы бола тұра, осындай әрекетке барған Қайрат Жолдыбайға әдеп кеңесі сөгіс жариялады. Күн жылынғалы солтүстік Қазақстан облысында 142 адамды кене шаққан, оның 50-і бала. Бірақ адам денсаулығына зиянды кене энцефалиті анықталған жоқ. Қазіргі күні Петропавл қаласы аумағында адамдар серуендейтін жерлерді дәрілеу жұмыстары жүргізілді. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 4 миллион теңге бөлінген. Бірақ кенеден келетін кесепат шілдеге дейін жалғасады. Сондықтан мамандар табиғат аясында шыққанда сақ болу керектігін ескертеді. Кенені байқаған кезде жабысып тұрған, оны тезірек алып тастау керек, бірақ өзі өздігінен алмауға тырысу керек. Ол арнайы травматологиялық пунктке жүгіну керек, оның өзінің кенені алып тастаудың өзінің арнайы схемасы бар, сол бойынша ол алып тастау керек. Осының кезекті өзінің тұрғылықты жері бойынша емханаға жүгіну керек, оны және ары қарай медициналық бақылау оған жүргізіледі.
Жаханнан бірер ақпарат. Бразилияда бір күнде коронавирустан 1188 адам қайтыс болды. Бұл рекордтық көрсеткіш. Және Бразилия COVID-19 инфекциясын жұқтырудан Ресейден озуға жақын. Елде жұқпалы індет 310 мыңнан астам адамнан табылған. Ел президенті Жаир Болсонару болса, қатаң карантиндік шараларға қарсылық білдірген үшін үлкен сынға ұшырады. Айта кетейік, бұл мемлекетте жұқпалы вирустан 20 мыңнан артық адам қаза тапты. Ал АқШ коронавирустан ең көп зардап шеккен ел. Құрама штаттардан бұл ауруды 1,6 миллион адам жұқтырып, 100 мыңы жан тәсілім еткен. Індеттен қайтыс болғандарды еске алу мақсатында алдағы 3 күнде федералдық үкімет ғимараттары мен ұлттық монументтерде мемлекеттік ту төмен түсіріледі. Сондай-ақ Токио Олимпиадасы 2021 жылы да өтпеуі мүмкін. Мұны Халықаралық Олимпиада комитетінің басшысы Томас Бах BBC арнасына берген сұхбатында мәлімдеді. Оның сөзінше, келесі жылға дейін пандемия бақылауға алынбаса, ойындарды өткізуден бас тартуға тура келеді. Түркияның мәдениет және туризм министрлігі туристерге қатысты жаңа ережені бекітті. Құжатта негізінен пандемия кезінде туристерге қызмет көрсететін компаниялар мен қонақ үйлерге қойылатын талаптар жазылған. Мәселен, әрбір турист ғимаратқа кірерде міндетті түрде ыстығы өлшенуі тиіс. Дене қызуы 38 градустан асқан адам ішке кіргізілмей бірден ауруханаға жіберіледі. Сондай-ақ есік алдында қолға арналған антисептик тұру қажет. Ал маскасы жоқ адамдарға бетперде таратылу керек. Және масканы тамақтанудан басқа уақыттың бәрінде тағып жүру талабы да бар. Қоғамдық тамақтану орындарындағы үстелдер өзара 1,5 метр қашықтықта қойылып, адамдар арасында 1 метрлік қашықтық сақталуы қажет. Дегенмен бір отбасы мүшелері немесе бір топта жүрген туристер ара қашықтық сақтамаса да болады делінген құжатта. Бұған дейін хабарлағанымыздай, Түркия маусым айының ортасынан бастап белгілі бір елдерден ғана туристер қабылдай бастамақ. Елге келетін әр адамда коронавирус жұқтырмаған деген анықтама болу шарт. Шуны ұмытпамамыз лазым. Соңғы екі аптада жайлап үйреншікті өмірімізге орала бастадық. Қалайда бұдан былай өміріміз пандемиядан бұрынғыдай емін-еркін болмайды. Сондықтан сақтық шараларын әрдайым болуы тиіс қажеттілік деп қабылдауымыз керек. Барлық салада денсаулық сақтауды алдыңғы орынға қоюымыз қажет. Елге оралсақ, 25 мамырдан бастап елдің ішіндегі барлық әуе рейстері қалпына келтіріледі. Қай бағытқа қанша рейс қатынайтынын әуе компаниялары өздері шешеді. Басты міндет денсаулық сақтау министрлігінің талаптары мен санитарлық нормалары толық сақталуы тиіс. Яғни әуежайлар мен ұшақ борттарын дезинфекциялау жұмыстары жиі жүргізілуі керек. Жолаушылардың қызуы тексеріледі және қорғаныш құралдарының болуы шарт. Кеше ғана 413 теңгеден саудаланған АқШ валютасы айырбастау нүктелерінде тағы қымбаттай бастады. Бүгін Қазақстан қор биржасындағы ұлттық валютаның долларға шаққандағы бағамы 413 теңге 70 тиын. Кешкілік саудамен салыстырғанда 67 тиынға көтерілген. Бүгін Алматыдағы айырбас пункттерінде доллар 416-417 теңге аралығында сатылып жатыр. Соңғы бірнеше күнде теңгеміз нығайып, долларға шаққандағы орташа бағамы 413-414 теңге аралығында болған. Сарапшылар теңге теңселмей тұрақтала түсуіне бірнеше себеп барын айтады. Әлем экономикаларының қайтадан жандануы, карантин режимінің әлемде аяқталуы, доллар бағамының азайып, мұнайдың қымбаттауына сәйкесінше теңгенің де қымбаттауына әкеліп соғуда. Айырбас пунктте сатылатын доллардың бағамы ұлттық банк бекіткен доллар бағамынан 6 теңге айырмашылықта болу керек. Яғни осындай бір қатаң саясаттың арқасында долларға шаққанда қымбаттап жатыр. Катар астанасы Дохадан Нұрсұлтанға 8,5 тонна гуманитарлық жүк жеткізілді. Оның ішінде жоғары сапалы медициналық маска, арнайы киім, қолғап, көзілдірік, халат және өзге де медициналық құралдар бар. Көмек Катар әмірі Шейх Тамим бен Хамад әл-Танидің тапсырмасы бойынша ұйымдастырылды. Гуманитарлық көмекпен келген заттары медициналық мекемелерге таратылады. Биыл мешіттерде ораза айт намазы оқылмайды. Карантинге байланысты қазір құлшылық үйлерінде көпшілік іс-шараларға тыйым салынған. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осыған байланысты отандастарымызды айт күндері әркім өз шаңырағында мінәжат етуге үндеді. Әрі тұрғындар айт намазының орнына нәпіл намазын оқуына болады. Естеріңізге сала кетейік, 18 мамырдан бастап еліміздің бірқатар өңірлерінде мешіттер қайта ашылған. Алайда азаматтар тек жеке келіп құлшылық ете алады. Оның өзінде ғимаратта 15 минуттан артық болуға болмайды. Әркім сол күн шыққаннан кейін 2 ракағат немесе 4 ракағат нәпіл намаз оқуына болады.
намаз оқып, дұға жасайды. Ал айт мерекесін барынша өз отбасымызбен бірге өткізгеніміз абзал болады. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. 20:00-де жүздескенше.